туыстарыңызды шақырып, сұрақтарға жауап беріңіздер. Әрбір сұраққа ойлануға 10 секунд уақыт беріледі. Бұл логикалық жарыстан кімді ұтқандарыңызды немесе кімнен ұтылғандарыңызды комментарийге жазып кетуді ұмытпаңыздар. Ал онда кеттік. Сіздер суреттен нені байқадыңыздар? Егер бұл уақыт сіздерге жеткіліксіз болса, видеоны паузаға қойып ойланып алуларыңызға болады. Ал онда уақыт кетті. Егер сіздер пілді бірінші байқасаңыздар, сіз адал доссыз және жақындарыңызды түсіне білесіздер. Ал егер бірінші үйлерді, құстарды және ағаштарды көрсеңіздер, сіздер адамдарды сыйлай білесіздер және қарапайым өмір сүресіздер. Бұл суреттен сіз бірінші нені көрдіңіз? Сіз екі құсты көрсеңіз, сіз кез келген адамдармен тіл табыса білесіз және де әрқашан көңілді жүресіз. Суреттен бет-бейнені көрсеңіз, сіз өте мейірімді және ақ көңіл адамсыз және де кез келген қиындықтың шешімін таба білесіз. Полиция жоғалған баланы тауып алды. Полицияға 3 әйел баласының жоғалғандығы туралы айтты. Және үшеуі де жоғалған баланы менің балам деп айтты. Полиция әр әйелге баламен сөйлесуге 1 минуттан уақыт берді. Бірінші әйел баланы тамақтандыру үшін газдалған сусын, шоколад және де фри картошкасын әкелді. Екінші әйел баланың қайда болғандығын сұрады. Үшінші әйел баланы ойнатуға баланың сүйікті ойыншықтарын әкелді. Полицияға көмектесу керек. Баланың анасы кім? Әрине, екінші әйел баланың анасы. Өйткені бірінші және үшінші әйел баланы тәтті тағамдармен алаңдатуға тырысты, ал екінші әйел баланы шынайы уайымдағаны көрініп тұр. Мұхитта жүзіп бара жатқан капитанға шұғыл түрде хат келеді. Ол хатта өзінің командасында бір адам құпия тыңшы екендігі айтылған. Капитан командасындағы 4 адамды шақырып алып сөйлеседі. Бірінші адам бұл жерде 15 жыл уақыт жұмыс істеген. Екінші адам 2 жыл жұмыс істеп келе жатқандығын және жүзе алмайтындығы туралы және өзінің шпион еместігі туралы ақталды. Ал үшінші адам болса, бұл жерде 2 ай жұмыс істегендігі туралы айтып және өзінің шпион еместігі туралы айтты. Ал төртінші адам болса, мен өте кәрімін және 2 айдан кейін зейнетке шығамын, мен шпион бола алмаймын деп айтты. Капитан сол жерде тыңшының кім екендігін анықтады. Ал сіз қалай ойлайсыз, тыңшы кім болуы мүмкін? Әрине, тыңшы екінші адам, өйткені бұл командаға жүзе алмайтын адамдар қабылданбайды. Таңертең аулада жер асты құбыры жарылып, үйлерде күні бойы мүлдем су болмады. Сол күні өз төсегінде өлі жатқан адам табылды. Тергеуші сол уақытта үйде болған адамдарды жинап, тергеді. Өлген адамның әйелі сол уақытта суға түсіп жатқандығын айтты. Үй тазалаушы жұмыс бөлмесін тазартып жатқандығын айтты. Ал ұлы болса музыка тыңдап жатқандығын айтты. Ал олардың қайсысы қылмыскер деп ойлайсыз? Әрине, бұл сұрақтың жауабы әйелі болатын, себебі ол күні үйде су болмады. Ал ол әйел суға түсіп жатқандығын айтты. Достар, егер де біздің видеоларымыз ұнап жатса, каналға жазылып жақсы пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар.